Белгілі бір мамандықты игеріп, диплом алған жас түлектердің бірден жұмыс іздейтіні анық. Бірақ тәжірибесі жоқ, еңбек нарығын көрмеген жасқа жылдам жұмыс табыла қоймайды. Бұдан шығудың бірақ жолы бар. Ол жастар практикасы. Армысыздар, қадірменді көрермен, бұл бағытқа бара. Бүгінгі біздің бағдарламамыз осы тақырып аясында болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі күнге облыс бойынша жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 3-7% құрап отыр. Маңғыстау орталықтарында жұмыссыз ретінде тіркелген жастар 13 мыңнан астам азамат тіркелген бүгінгі күнге. Бұл мақсатта мемлекет тарапынан жастарды қолдау шарасы бойынша жастар тәжірибесі жүзеге асырылып отыр. Бұл тәжірибенің басты мақсаты жоғары оқу орындарын тамамдаған немесе орта білім беру орталығын тамамдаған азаматтарда алғашқы жұмыс тәжірибесімен қамтамасыз ету. Яғни алғашқы жұмыс орнымен қамтамасыз ету болып табылады. Бұл бағдарламаға 18 бен 35 жас аралығында жастар қатыса алады. Оқуын тамамдағаннан кейін 3 жыл мерзімі өтіп кетпеген азаматтар. Ол кісілердің айлық жалақысы 30 айлық есептік көрсеткішті көрсетеді. Бүгінгі күнге сонымен қатар жас азаматтарды бүгінгі күнге 2023 жылға айта кетсек, 1 желтоқсанда 987 азамат осы жастар тәжірибесіне жіберілген болатын қазіргі уақытта жұмыстарын атқарып отыр. Бұл бағдарлама қатысу үшін жастардың тұрақты мекенжайы бойынша аудандық маңсап орталықтарына жүгіну қажет, немесе қазіргі өзіміз цифровой Қазақстан даму отыр. Үйден шықпай-ақ еңбек.кз сайты арқылы, ЕГОФ арқылы бұл бағдарлама қатысу үшін өтінім білдіре алады. Сонымен қатар бұл шараның басты ерекшелігі 12 айға, яғни оқуын тамамдағаннан кейін маңғыстау орталығын жүнген азаматты жұмыс ретінде тіркелгеннен кейін өзінің білікті мамандығы бойынша жұмыс орнына таңдалып 12 ай мерзімге жіберілетін болады. Оқу орнын аяқтап жұмыс таппай жүретін жастар көп. Жұмыс берушілер бұл жағдайда жұмыс өтілі бар қызметкерлерді алуға мүдделі. Алайда мемлекет тарапынан жас өскіннің сағын сындырмайтын, бетін қайтармайтын жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы өз тиімділігін көрсетіп келеді. Бұл шараның басты ерекшелігі жастар тәжірибесін өту барысында мемлекет тарапынан жалақы төленіп отырады. Азаматтың өзінің біліктілігіне, мамандылығына байланысты жастар тәжірибесін өту барысында тұрақты жұмысқа тұруы, тәжірибе өтіп отқан жұмыс орнына тұрақты жұмысқа орнына тұруы бойынша мүмкіншілігі арта түседі. 2010 жылдан бері бұл жұмыс орталықтар құрылған, солдан бері жастар тәжірибесі жұмыстарының қызметін атқарып келеді. Бұл жастар тәжірибесінің негізгі примері өзімде болып табыламын. 2017 жылы оқуын тамамдағаннан кейін менде де осы жастар тәжірибесінің қатысушы болып табыламын. Ол кезде біздің айлық көрсеткішіміз 45 мың теңге болатын. 45 мың теңге айлық алып, 6 ай мерзімге отын, қазір 12 айға созды оны. Жұмыс оқуын жаңадан тамамдаған адам тәжірибені молырақ жиналсын деген мақсатпен 12 айға созылды. 12 айға дейін жіберіледі, яғни. Жалпы оқуын тамамдаған азамат жұмыс орны мамандығы бойынша жіберетін болса, мысалы айтсақ, сіздердің телеарнаға немесе бағы медициналық мекеме болсын, мемлекеттік мекемелерге жіберілгеннен кейін оны жалақысын жұмыс орны емес, мемлекет тарапынан, яғни маңғыстау орталығы мемлекет тарапынан төлеп отырады. Жоғарыда атап өттім, 30 айлық есептік көрсеткіш ретінде мемлекет тарапынан бұл кісіге жалақы төленіп отырады. Бұрын жастар санатына 29 жасқа дейін азаматтар кіретін болса, қазір 35 жасқа дейін ұлғайтылған. Егер бұрын жастар категориясына 3 миллион 700 адам кірсе, қазір 5 миллион 700 мың адам кіреді екен. Сондай-ақ жастар практикасы бағдарламасына сәйкес, бұрын жастар жарты жыл тәжірибеден өтетін болса, қазір ол 1 жылға дейін ұзартылған. Осы 1 жылдың ішінде жастар ай сайын 100 мың теңгеге жуық айлық алатын болады. Қазіргі таңдағы жастардың біраз жерге барғанда тәжірибесі болмағандықтан жастар жұмысқа орналасудан қиындықтар көріп жатады. Сол себепті жастар тәжірибесі өз мамандығы бойынша өте көп жаңағы тәжірибе жинақтап, ары қарай тұрақты жұмысқа орналасып кетуіне маңызы өте зор бұл жастар практикасының. Енді қолында дипломы бар, бірақ әлі жұмысы жоқ жастар бізде кездесіп жатады.
ондай жастарға жас шектеу 35 жастан аспаған, диплом алғандарына 5 жыл көлемінде болған, жұмыссыз жүрген жастарымыз өздерінің тұрақты тұрғылықты жерінде еңбек кезет порталына немесе мансап орталығында жұмыс іздеуші ретінде тіркелу керек. Сол жерге жұмыс іздеуші ретінде тіркелгеннен кейін өздерінің мамандықтары бойынша жұмыс орындарына жіберіледі. Сол жерден тәжірибе жинақтап, ары қарай тұрақты жұмысқа орналасып кетулеріне өте көп мүмкіндіктер бар. Кез келген жұмыс берушілер үміткерді жұмысқа қабылдағанда тәжірибесін сұрайды. Алайда жоғарғы немесе орта білім беру мекемесін енді ғана бітірген жас маманда еш тәжірибе болмайды. Сол себептен еңбек бағдарламасы жастардың тәжірибеден өтуіне мол мүмкіндік береді. Ал қазіргі таңда мамандығы бойынша жұмыс таппай, бірақ осы бағдарлама арқылы мемлекеттік мекемелерге барып, практикадан өтіп, кәсіби біліктілігін көрсетіп, тұрақты жұмысқа орналасқан жас түлектер көп. Тараз қаласында дүниеге келгенмін. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне оқуға түсіп, тарих археология факультетінде кітапхана ісі мамандығы бойынша білім алғанмын. Одан кейін бір жыл көлемінде жұмыссыз жүріп қалдым. Содан кейін осы Қонаев қаласындағы мансап орталығына жұмыссыз деп келдім. Осында жастар практикасы аясында ұлттық жоба ұйымдастырылған екен. Сол жоба арқылы мен Қонаев қалалық кітапханасына практикант ретінде жұмысқа кірдім. Ол жақта біраз істеп, 6 айдың көлемінде қазіргі таңда Қонаев қаласында тұрақты маман ретінде жұмыс істеймін. Осы мансап орталығының ұлттық жобасын мен жастарға өте бір мүмкіндік беретін жоба деп айта аламын. Себебі өзінің жас маман ретіндегі жұмысын шыңдауға, тәжірибесін көрсетуге өте жақсы мүмкіндік. Сондықтан мен жүрген жерімде нақты айта аламын, осы жастар практикасы арқылы жұмысқа тұрып кетуіңізге болады. Тамыз айында Астана қаласынан Қонаев қаласына көшіп келдім. Үш айдай бойы жұмыс іздедім. Мемлекеттік мекемеде жұмыс істеуге ниет еткендіктен мансап орталығына келіп, Алматы облысының ветеринария басқармасына жолдама алып, қазір бір ай көлемінде жұмыс жасап жатырмын. Жұмысым өзіме ұнайды. Көптеген мемлекеттік бағдарламаларды үйреніп жатырмын. Жұмыс таба алмай жатқан адамдарға жастар практикасына келуге кеңес етемін. Айлық мансап орталығынан беріледі, ол 82 мың теңге, 24 жылдан бастап 89 мың теңге болады. Құрметті көрермен, жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарлама туралы жастардың бірі білсе, бірі біле бермейді. Біз қазір тұрғындар көп жиналатын орталыққа келіп тұрмыз. Осы бағдарлама туралы қаншалықты біледі екен, сұрап көрейік, бізбен бірге болыңыздар. Жастар тәжірибесі, жастар практикасы деген мемлекеттік бағдарлама туралы білесіз бе? Жоқ. Сұрайық деп едік сізден, қалай? Жастар практикасы, жастар тәжірибесі деген мемлекет жастарға күшті мүмкіндік беріп отыр. Сол программа туралы естіп көрдіңіз ба? Жоқ, естімедім. Жоқ, онда естімедім. Рахмет сізге. Жақсы, сау болыңыз. Жастар практикасы, жастар тәжірибесі деген мемлекеттік бағдарлама туралы естіп едіңіз? Естідім, иә. Жақсы бағдарлама, өте керемет, маған ұнайды. Бірақ ол көбірек айту керек, жастар білмейді, естімейді. Біздің қалада менде, например, қызым бар, ұлым бар, олар ондай бағдарламамен воспользоваться ете алмайды, потому что білмейді. Біз айтамыз, олар нетпейді де. Өздері былай оқып, жеткізу керек жастарға. Иә, біздің мақсатымыз да осы. Білсін, көрсін деген мақсатта сұрасын. Көп жұмыссыз жүрген жастар көп, өте көп. Сол жақсы болар еді. Мына бағдарламаны біліп, бәрі жұмысқа кіріп. Рахмет. Иә, естідім. Не туралы естісеңіз? Балалар бар шығар, өсіп қалған, соларға айтасыз. Жастар практикасы. Так. Мемлекеттік бағдарлама бұл. Ол туралы естімедіңіз ғой, нақты біле алмайсыз. Нақты біле алмай тұрмын, бірақ естігем. Есіміңіз қалай? Ринат. Ринат, жастар практикасы, жастар тәжірибесі деген мемлекеттік бағдарлама туралы естіп едіңіз? Жоқ. Естімедіңіз, білмейсіз. Естігем енді. Бірақ нақты білмейсіз. Нақты білмеймін. Рахмет аға, жақсы, рахмет. Өкінішке орай, біз қойған сауалнамаға тұрғындардың көпшілігі жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы туралы білмейміз деп жауап берді. Демек, бұл бағдарламадан бейхабар жас мамандар амалсыздан басқа саланы таңдауға тура келеді. Ал еліміздің болашағы жастар жұмыспен қамтып, өз мамандықтар бойынша бағыт беріп отыратын жастар ресурстық орталығы да жұмыссыздық мәселесіне терең талдау мен зерттеу жүргізіп отырады. Өте
орында өте өзекті тақырыптардың бірі жастар практикасы деген жалпы мемлекет тарапынан жастарға көрсетіліп жатқан қолдаулар өте көп. Бүгінгі күні енді біз Алматы облысы бойынша 9 аудан бір қала бар. Соның ішінде енді 451 мыңнан астам ол біздің 14 пен 35 жасты аралығындағы жастардың санаты. Енді жұмыссыз деп нақты бізде енді дипломы жоқ, НИТ санатындағы жастар дейміз ғой, сол жастардың саны бізде 9 мыңнан асады. Енді бұның барлық статистика бойынша әрине, алайда өзін-өзі жұмыспен қамтып жүрген жастар өте көп, ол базар жастары дейді жалпы айтқанда, ол жастардың барлығын жеке басымен анықтау біз үшін өте оңай дүние емес, себебі көп жастар енді қазір білесіздер, заман дамыған, 21-ші ғасыр, жұмыссыз бос жатқан жастар аз деп ойлаймын. Оның үстіне енді біз мегаполисқа өте жақын облыстардың біріміз. Алматы қаласында қаншама жастарымыз бүгінгі таңда өздері еңбек етіп, нандарын тауып жүр. Өздеріңіз білесіздер, дипломды алғаннан кейін 3 жыл еңбек өтілі болмаса, көп жер жұмысқа ала бермейді жастарды. Жастардың көбісі өз мамандықтары бойынша жұмыс таппай, жан-жаққа бас сауғалап кетеді. Оның есесіне біз енді жақсы мамандарымыздан айырылып қаламыз, жақсы жастардан айырылып қаламыз. Енді соның бір осы бағдарламаны ойлап тапқанда да бір жастарға қолдау деген үлкен бір үміт болған деп ойлаймын. Себебі дипломдарын ала салып, колледж бітіргеннен кейін, универ бітіргеннен кейін, үлкен оқу орнын бітіргеннен кейін жастарымыз бірден өз мамандықтары бойынша қай өңірге жұмысқа барғысы келеді, сол өңірге жұмыспен қамту орталығына барып тіркеліп, жұмыссыз ретінде дипломдарын көрсетіп, дипломмен жаңағы жастар практикасымен жан-жаққа жұмысқа барып, бүгінгі таңда солай өздерінің орындарын тауып жатқан жайлар бар. Бүгінгі таңда міне біздің жастар ресурстық орталығының да ішінде жүрген көп деген мамандарымыз осы жастар практикасымен келіп, өздерінің бағдарларын тауып, осы жерде қалып жатып, жұмыстарын қарай жалғастырып жатқан жайлар бар. Осы 2023 жылдың ақпан айынан бастап Қонаев қаласының ішкі саясат бөлімінде жастар практикасымен жұмыс жасадым. Жұмыс барысы 5 айға созылды. Негізінен келісім шарт бойынша 11 айға созылуы керек болған. 5 айда өзіме қажетті тәжірибені жинап алғаннан кейін осы Алматы облысы жастар ресурстық орталығына ауысып келдім. Қонаев колледжінде 3-ші курс студентімін, заңгер мамандығына оқып жатырмын. Соңғы курс оқып жастар ресурстық орталығына белгілі бір анықтамалармен жұмысқа кірген болатынмын. Мен мамандығым заңгер. Мен Талдықорған қаласындағы Жансүгіров колледжінің түлегімін. 2023 жылдың жаз айында диплом алдым. Және мансап орталығына жұмыссыздыққа 2-3 ай жұмыссыз болып тіркелдім. Мансап орталығы маған өзімнің мамандығым бойынша бағыт-бағдар берген болатын. Бос жұмыс орындар қай жерде бар, сол жерлердің тізімін берген болатын. Алматы облысы жастар ресурстық орталығында бос орын болғандықтан мен осы жұмыс орнын таңдап аймақтар бөліміне жұмысқа кірген болатын. Құрметті көрермен, бүгін біз жастар практикасының мақсаты туралы айттық. Жұмыс істеймін деген жастарға жол көрсеттік. Егер сіз дипломмен жұмыс жүрсеңіз, қарап қалмай қам жасаңыз. Мемлекет жасап беріп отырған мүмкіндікті пайдаланыңыз. Жұмысыңыз да, тұрмысыңыз да түзелуіне тілектеспіз. Бұл бағыт хабары сіздермен бірге болған Мақсат Ержанұлы, келесі эфирде жүздескенше.